Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Зарина. Бүгінгі мастер-класста біз осындай жаға тоқитын боламыз. Инстаграм, Пинтерестте байқаған шығарсыздар, осындай объемный жағалар қазір тренд болып жатқанын. Бұларды біз пальтонын, пиджактың, рубашка, джемпер, в общем, кез келген образдарға тағып қолдансаңыздар болады. Ашып көрсетейін. Осындай өте әдемі, объемный жағаны тоқимыз. Өте оңай тоқылады. Бір кеште тоқып алуға болады. Керекті құралдармен таныстырып өтейін. Мен бүгінгі жағаны осындай айвори түсте тоқитын боламын. Бұл менде Alize Lana Gold Classic жібі. 100 грамда 240 метр. 2 моток керек болады. 2 қабаттап тоқимын. Мен осылай орап дайындап алдым. Осылай ортасынан шығарып тоқимын. Крючок 5,5 мм. Тоқманы бастамас бұрын каналыма тіркеліп, алдағы шығатын видео сабақтарды жіберіп алмасы үшін қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Жіптің ұшын ортасынан шығарып алып, осылай қосамыз. Крючогымызды жіптің үстіне қойып, айқастырамыз. Осылай. Енді бірінші алғашқы петлямызды жасаймыз. Бұл петлямыз бізде саналмайды. Ары қарай біз 63 воздушный петля тереміз. 2, 3, 4, 5. Алпыс екі, 63. Крючогымыздан кейін 4 воздушный петля санап, 4-шіден бастап тоқимыз. Біздің столбиктеріміз бір накетті столбиктер болып тоқылады. Накет жасап, 4-ші петлямызға крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымызды 3 петля. Жұмыс жібін іліп бірінші екеуінен, одан кейін қалған екеуінен өткіземіз. Бұл бізде екінші столбик. Бірінші столбигіміз ол бізде 3 воздушный петля. Ары қарай накет жасап, крючогымызды петлядан өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымызды 3 петля. Жұмыс жібін бірінші екеуінен, одан кейін қалған екеуінен өткіземіз. Дәл осылай қатарымыздың соңына дейін 61 столбик с накидом тоқу керек. Өз беттерінше тоқыңыздар, қатардың соңында кездесеміз. Мені 61 столбик с накидом тоқып шықтым. Келесі екінші қатарымызды тоқимыз. Қатарымыз бізде 6 воздушный петлямен басталады. 3, 4, 5, 6. Тоқманы бұрамыз. Бірінші столбиктің үстіне воздушный петля жасадық. Одан кейінгі столбиктен бастап 3 петля өткізіп, 4-ші столбиктің үстіндегі петляға тоқитын боламыз. Біздің столбиктеріміз бір накетті столбиктер. Накет жасап, крючогымызды петлядан өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Жұмыс жібін іліп бірінші екеуінен, одан кейін қалған екеуінен өткіземіз. Осындай арка жасалады. 3 воздушный петля ол бізде столбигімізді алмастырады, ал 3-еуі столбиктің арасындағы арка. Ары қарай 3 воздушный петля. 3 столбигімізді санап, 4-ші столбиктің үстіндегі петляға
столбик с накидом тоқимыз. Дәл осылай аркалар жасалу керек. Қатарымыздың соңына дейін осылай тоқып шығыңыздар. Столбиктердің арасында бізде 3 воздушный петля, 3 столбикті өткізіп, 4-ші столбиктің үстіндегі петляға тоқимыз. Қатарымыздың соңында кездесеміз. Қатарымыздың соңына жеттім. 3 воздушный петля теріп, соңғы столбигімізді 3 воздушный петляның үстіне тоқитын боламыз. Мына жерде бізде 3 воздушный петля бар. Соны санап, үшіншісінің үстіне столбигімізді тоқимыз. Осылай столбик с накидом жасаймыз. Міне. Келесі үшінші қатар. Қатарымызды 3 воздушный петлямен бастаймыз. Тоқыманы бұрамыз. Енді біз мына аркалардың ішіне тоқимыз. Әр арканың ішіне 4 столбик с накидом тоқылады. Бірақ 2 столбиктің арасында бізде 2 воздушный петля болады. Бірінші столбигімізді тоқимыз. Келесі екінші столбик. Осы жерде бізде 2 воздушный петля, сосын қалған 2 столбигімізді тоқимыз. Сонда арканың ішінде 4 столбик, 2 столбиктен кейін 2 воздушный петля. Дәл осы узорды келесі аркалардың ішіне тоқып шығамыз. Келесі аркаға өтетін кезде ешқандай воздушный петля жасамай, бірденнен накид жасап, келесі столбигімізді тоқимыз. Тек арканың ішіндегі 4 столбикті тоқыған кезде, әр 2 столбиктің арасында бізде 2 воздушный петля жасалады. Екінші столбигімізді тоқыдық, 2 воздушный петля. Енді қалған 2 столбигімізді тоқимыз. Дәл осылай қатарымыздың соңына дейін тоқыңыздар. Соңғы аркаға жеткен кезде кездесеміз. Соңғы аркаға жеттім. Накид жасап, бірінші столбигімді тоқимын. Екінші столбик. Арасында 2 воздушный петля. Енді қалған 2 столбикті тоқимын. Қатарымыздың соңғы столбигін 3-ші воздушный петляның үстіне тоқимыз. Қатарымыздың басында 3 воздушный петля жасадық қой, дәл солай. Қатарымызды аяқтаған кезде 3-ші воздушный петляның үстіне столбик с накидом тоқимыз. Осылай. Келесі қатарымызды бастаймыз. 3 воздушный петля тереміз. Тоқыманы бұрамыз. Бұл қатарда біз прибавка жасаймыз. Узорымыз дәл алдыңғы қатардағыдай тоқылады. Тек арканың ішіне біз 4 столбик емес, 6 столбик тоқимыз. Бірақ 3 столбиктен кейін 2 воздушный петля жасалады. Екінші столбигімізді тоқимыз. Үшінші столбик. Енді 2 воздушный петля. Қалған 3 столбигімізді дәл осы арканың ішіне тоқимыз.
екінші столбик, үшінші столбик. Келесі аркаға өту үшін ешқандай воздушный петля жасамай, накид жасап бірденнен тоқимыз. Тек арканың ішінде тоқылатын столбиктердің арасында ғана екі воздушный петля болады. Дәл осылай қатарымыздың соңына дейін тоқып шығамыз, соңғы аркаға жеткенде қайта кездесеміз. Соңғы аркамыз қалды. Накид жасап, бірінші столбигімізді тоқимыз. Екінші столбик, үшінші столбик. Арасында екі воздушный петля. Енді қалған үш столбигімізді тоқимыз. 2, 3. Қатарымыздың соңғы столбигін үшінші воздушный петляның үстіне столбик с накидом жасап аяқтаймыз. Келесі қатарымызды бастаймыз. Бұл бізде 5-ші қатар. 3 воздушный петля. Тоқманы бұрамыз. Енді бұл жерде бізде узор кішкене өзгереді. Бірінші аркаға дәл осылай 3 столбик, 2 воздушный петля, 3 столбигімізді тоқимыз. Осы біздегі бірінші узорымыз өзгермей дәл осылай тоқылатын болады. Әр қатарда осылай тоқылады, тек столбиктің саны ғана өзгеріп отырады. Ары қарай қазір көрсетемін. Бірінші аркамызға накид жасап, алдыңғы қатардағыдай 3 столбик с накидом тоқимыз. 2, 3. 2 воздушный петля. Дәл сол аркаға тағы да 3 столбигімізді тоқимыз. Келесі аркаға біз 3 накидті столбиктер тоқитын боламыз. Столбиктің саны бізде 9. 1, 2, 3. 3 накид жасадық. Крючоктағы петлямен бізде міне 4 болып тұр. Енді крючогымызды осы аркадан өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымызда 1, 2, 3, 4, 5 петля. Жұмыс жібін іліп бірінші екеуінен, одан кейін екеуінен, тағы да екеуінен, сонымен қалған екеуінен өткіземіз. Міне 3 накидті столбик. Осындай столбиктің біз 9-ын тоқимыз. Бірінші екеуінен, қалған екеуі, одан кейін соңғы екеуі. Міне осындай биік столбик шығу керек бізде. 1, 2, 3. Үшінші столбик, 1, 2, 3 накид. Төртінші столбик, 3 накид. 1, бірінші екеуінен, екеуінен, тағы да екеуінен, соңғы екеу. 1, 2, 3. Келесі столбигімізді тоқимыз. 6-шы столбик, келесі 7-ші. Келесі 8-ші столбигімізді тоқимыз. Соңғы 9-шы столбик. Ары қарай рапорт бойынша біз 3 арканың ішіне тоқу керекпіз. Алдыңғы қатарды тоқығандай дәл сол узорды қайталап тоқимыз. Арканың ішіне 3 столбик с накидом, 2 воздушный петля, 3 столбик с накидом. Қатарынан 3 арканың ішіне дәл солай тоқимыз. Бірінші столбигіміз, екінші, үшінші столбик, 2 воздушный петля, дәл сол арканың ішіне қалған 3 бір накидті столбигімізді тоқимыз. Келесі арка. Бірінші 3 столбигімізді тоқимыз. Арасына 2 воздушный петля, дәл сол арканың ішіне қалған 3 бір накидті столбигімізді тоқимыз.
келесі арка накид жасап бір столбикті кешіресіздер, бір накидті 3 столбик тоқимыз. Арасында 2 воздушный петля, накид жасап, қалған 3 столбигімізді дәл сол аркаға тоқимыз. Узорымыздың рапорты осылай тоқылады. Келесі аркаға 3 накидті 9 столбигімізді тоқимыз. Одан кейін қатарынан 3 аркамызды 3 столбик, 2 воздушный, 3 столбик жасап тоқитын боламыз. Дәл осылай узорымызды қатарымыздың соңына дейін тоқып шығамыз. Соңғы аркаға жеткенде кездесеміз. 3 столбик, 4 столбик, 5, 6, 7, 8, соңғы 3 накидті столбигімізді тоқтық. Келесі аркаға 1, 2, 3, 2 воздушный петля, дәл сол аркаға қалған 3 столбигімізді тоқимыз. Бізде 2 арка қалды. Мына аркаға 3 накидті 9 столбик тоқимыз. Соңғы аркамызды дәл осылай аяқтайтын боламыз. Бір накидті столбиктің 6-ын тоқимыз. Үшеуінің арасында 2 воздушный петля. 1, 2, 3 накид. Бірінші столбигімізді тоқыдық. 3 накид жасап. Келесі столбик. 1, 2, 3. Үшінші столбик. 3 накид. 4 столбик. Келесі соңғы арка 1 накид жасап, 2, 3 столбик, 2 воздушный петля, 1 накид, 2, 3. Соңғы столбигімізбен 3-ші воздушный петляның төбесіне аяқтаймыз. Келесі қатарымызды бастаймыз. 3 воздушный петля. Тоқманы бұрамыз. Бірінші біздің узорымыз өзгеріссіз әр қатарда осылай тоқылады. Бұл қатарда біз енді 1 накидті столбик арасына 2 воздушный петля, 2 столбик тоқимыз. 1 накид жасап, бірінші арканың ішіне 2 столбик тоқимыз. 2 воздушный петля, дәл сол арканың ішіне 1 накидті 2 столбигімізді тоқимыз. Келесі біз мынандай алдыңғы қатарда 3 накидті столбиктер тоқыған едік қой. Соның әрқайсының үстіне тоқитын боламыз. Бірақ бұл жолы біз 2 накид жасаймыз. 2 рет ораймыз. Бірінші столбигіміздің үстіне тоқимыз. Крючогымызды кіргізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Бірінші 2-еуінен, тағы да 2-еуінен, сонымен қалған 2-еуінен. Бұл столбиктердің арасында бізде 1 воздушный петля болады. 1-2 накид жасап, келесі столбиктің үстіне столбигімізді тоқимыз. 1 воздушный петля, 2 накид, столбигіміздің төбесіне столбигімізді тоқимыз. Араларында 1 воздушный петляны ұмытпаймыз. 2 накид жасаймыз. 9 3 накидті столбиктердің үстіне енді біз 2 накидті 9 столбик тоқимыз. Әрқайсының арасында бізде 1 воздушный петлядан жасалады.
бір воздушный петля, екі накид, бір воздушный петля, екі накид, бір воздушный петля, екі накид. Бұл бізде 8-ші столбик. Бір воздушный петля, соңғы столбигімізді тоқимыз. Келесі қатарынан 3 аркаға 2 столбик с накидом, 2 воздушный петля, 2 столбик с накидом тоқимыз. 2 воздушный петля жасаймыз. 1, 2. Дәл сол жерге қалған 2 столбигімізді тоқимыз. Біріншісін тоқыдық, енді қалған 2 арканы дәл осылай тоқимыз. 1, 2 воздушный петля, қалған 2 столбигімізді тоқимыз. Келесі 3-ші арка, 1 накидті столбиктің екеуін тоқып, 2 воздушный петля, қалған 2 столбикті тоқимыз. Бірінші узорымыздың рапортын тоқып аяқтадық. Ары қарай дәл осы рапортты қатарымыздың соңына дейін қайталап тоқимыз. Соңғы аркаға жеткенде қайта кездесеміз. 2 накидті столбиктің 9-ын тоқимыз. Араларында 1 воздушный петля ұмытып кетпейміз. 8, 9. Екінші арка. 2 столбик, 2 воздушный петля, 2 столбик. Соңғы арка, 1 накид, 2 столбик, 2 воздушный петля, қалған 2 столбик. Қатарымызды 3 воздушный петляның 3-ші петлясына 1 накидті столбикпен аяқтаймыз. Келесі қатарымызды тоқимыз. 3 воздушный петля, тоқманы бұрамыз. Бірінші аркамызға 1 накидті, 2 столбик, 2 воздушный петля, 2 столбикті тоқимыз. Бұл жердегі мына аркалардың ішіне біз 2 накидті 2 столбиктен тоқимыз әр қайсының ішіне. 2 накид жасаймыз. Міне, бірінші аркамыз столбиктердің арасындағы 1 воздушный петля. Соның ішіне 2 накидті столбик тоқимыз. Екеуден тоқимыз. Міне, осылай. Арасында ешқандай воздушный петля жасамаймыз. Бірденнен 2 накид жасап, келесі аркаға тоқимыз. Екі. Міне. 2 накид. 2 столбик. 2 накид, 2 столбик. Міне. Бұл қатардағы узорымыздың рапортында қатарынан тұрған 3 арканың ішінен дәл сол узорымызды қайталап тоқимыз. Тек ортада ғана 3 столбик, 2 воздушный, 3 столбик тоқылады. Тек 2 шетіндегі 1-ші мен 3-ші арканың ішіне 2 столбик, 2 воздушный, 2 столбик тоқылады. 1 накид жасап, 1-ші аркаға 2 столбик, 2 воздушный петля, 1 накид жасап, қалған 2 столбик тоқимыз. Ортадағы аркаға 1 накид жасап, 3 столбик тоқимыз. 2 воздушный петля, 1 накид жасап, қалған 3 столбигімізді дәл сол аркаға тоқимыз. 3-ші арка, 1 накид жасап, 2 столбик тоқимыз. 1, 2, 2 воздушный, 1 накид, 2 столбик. Дәл осы рапортты қатарымыздың соңына дейін қайталап тоқып шығыңыздар. Соңғы аркаға жеткенде қайта кездесеміз. 2 накид, 2 столбик. Арасында ешқандай воздушный жасалмайды.
тек қана столбиктерді тоқып шығамыз. Үш столбик тоқимыз. Столбиктеріміз бір накидпен. Екі воздушный, екі столбик. Ортадағы арқаға үш столбик, екі воздушный, үш столбик. Үшінші арка. Бір накид, екі столбик, екі воздушный, бір накид, екі столбик. Соңғы аркамызға жеттік. Бір накид жасап, бұл жерде екі столбик, екі воздушный, екі столбик. Соңғы столбигімізді воздушный петлямыздың үшінші воздушный петлямызға аяқтайтын боламыз. Міне. Үш воздушный петлямен келесі қатарымызды бастаймыз. Тоқыманы бұрамыз. Бірінші арканың ішіне өзгеріссіз сол узорымызды тоқимыз. Бір накидті екі столбик, екі воздушный петля, екі столбик. Ары қарай біз бір накидті столбиктермен жалғастырып тоқитын боламыз. Бірінші біз бір накид жасап, мына столбиктің төбесіне столбигімізді тоқимыз. Арасына үш воздушный петля жасап, бір столбикті өткізіп, келесі екінші столбиктің үстіне бір накид жасап тоқимыз. Осылай арка жасау керекпіз. Әр столбиктің арасында бізде үш воздушный петля, накид жасап, бір столбикті өткізіп, келесі столбиктің үстіне столбик с накидом тоқимыз. Үш воздушный петля, бір накид жасап, бір столбикті өткізіп, келесі столбиктің үстіне тоқимыз. Екі, үш, накид жасап, бір, екі. Екінші столбиктің үстіне тоқимыз. Үш воздушный петля, накид, бір, екі. Үш воздушный петля, бір накид, бір, екі. Үш воздушный петля, бір накид, бір, екі. Осындай жеті арка шығу керек. Бұл қатарымыздағы рапорт бойынша қатарынан тұрған үш арканың ішіне бірдей екі столбик, екі воздушный, екі столбикті тоқып шығамыз. Бір накид, екі столбик тоқимыз. Екі воздушный, накид жасап, екі столбик тоқимыз. Келесі ортадағы арқаға накид жасап, екі столбик тоқимыз. Екі воздушный, накид, қалған екі столбикті тоқимыз. Накид жасап, келесі үшінші арка. Екі столбик, екі воздушный, екі столбик. Дәл осы рапортты қатарымыздың соңына дейін өздеріңіз тоқып шығыңыздар. Соңғы аркаға жеткенде қайта кездесеміз. Соңғы аркамыз қалды. Накид жасап, екі столбик, екі воздушный, екі столбик. Қатарымыздың соңын столбикпен үшінші воздушный петляның үстіне тоқимыз. Келесі қатарымызда әдеттегідей үш воздушный петлямен бастаймыз. Тоқыманы аударамыз. Бірінші аркамыз өзгеріссіз. Екі столбик, екі воздушный, екі столбик. Ары қарай әр арканың ішіне екі накидті 5 столбиктен тоқитын боламыз.
арасында ешқандай воздушный петля ештеңе жасамаймыз. 2 накид жасап, бірінші арканың ішіне 5 столбик тоқимыз. 2 накид, 2 накид, 3-ші столбикті тоқыдық, 2 накид жасап, 4-ші столбик, 2 накид, 5-ші столбик. Міне. Осылай әр арканың ішіне 5 столбиктен тоқимыз. 2 накидті 5 столбик. Келесі аркаға бірденен 2 накид жасап, ары қарай тоқып кетеміз. Тек әр қайсында 5 столбиктен болу керек. 3, 4, 5. 2 накид. Келесі аркаға 5 столбикті тоқимыз. 3, 4, 5. Келесі арка 2 накид, 5 столбик. 3, 4, 5. Келесі арка 2, 3, 4, 5. Үш, 4, 5. Соңғы арқамыз қалды. 1, 2, 3, 4, 5. Келесі бізде 3 мынандай кішкентай арка. Бұның ішіне былай тоқитын боламыз. Бірінші аркаға, бірінші, үшінші аркаға 1 столбик тоқимыз, ал мына ортадағы аркаға әдеттегідей 2 столбик, 2 воздушный, 2 столбик. Бірінші аркаға 1 накид жасап, 1 столбик тоқимыз. Ары қарай ортадағы аркаға 1 накид жасап, 2 столбик, 2 воздушный, 2 столбик. Келесі үшінші аркаға 1 накидті 1 столбик тоқимыз. Міне. Ортасын 1 аркамен біріктіріп жатырмыз. Ары қарай узорымыздың рапортын қатарымыздың соңына дейін жалғастырып тоқып шығыңыздар. Соңғы узорымыз 1 накид жасап, 2 столбик, 2 воздушный, 2 столбик. Қатарымызды 3-ші воздушный петляның үстіне 1 столбик жасап аяқтаймыз. Жағаны осылай аяқтасақ та болады. Немесе бір қатар қазір көрсетемін. Міне. Осындай узор жасауға да болады. Өздеріңізге қалай ұнайды, солай тоқсаңыздар болады. Қазір мен мынаны соңғы қатарды көрсетемін. Соңғы қатарымызды бастаймыз. Тоқманы аударамыз. Ешқандай столбик, воздушный петля жасамаймыз. Тоқманы аударып, осы крючоктың түбінде тұрған петлямыздың ішіне крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымызда 2 петля, жұмыс жібін осы 2 петлядан өткіземіз. Столбик без накида тоқыдық. Ары қарай арканың ішіне столбик без накида тоқимыз. Крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп
шығарамыз. Крючогымызда 2 петля, жұмыс жібін осы 2 петлядан өткіземіз. Енді осы жерден 3 воздушный петля жасаймыз. Дәл осы арканың ішіне жартылай столбик тоқып басын біріктіретін боламыз. Қазір көрсетемін. Бір накид жасап, арканың ішіне крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымызда 3 петля, жұмыс жібін бірінші 2 петлядан ғана өткіземіз да, крючогымызда 2 петлямыз қалады. Накид жасап, дәл осы арканың ішіне крючогымызды қайтадан өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Бірінші 2 петлядан жұмыс жібін іліп шығардық. Осыны жартылай столбик деп айтамыз. Осындай столбиктің бізге 4-еуін жасау керек. Біз 2-еуін жасадық. Енді тағы да 2-еуін жасаймыз. Крючогымызда осы петлямыз 3 болды. Соны қалдырамыз. Накид жасап, арканың ішіне крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарып, жұмыс жібін іліп, осы бірінші 2-еуінен өткіземіз, петлямызды қалдырамыз. 4-еу болды. Енді 4-ші жартылай столбигімізді тоқимыз. Накид жасап, крючогымызды арканың астынан өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Жұмыс жібін крючогымызбен іліп, бірінші 2-еуінен тоқимыз. Міне. 4 жартылай столбик жасадық. Крючогымызда 1, 2, 3, 4, 5 петля. Енді біз жұмыс жібін іліп, бірденен осы 5 петлядан өткізіп шығарамыз. Міне. Жұмыс жібін крючогымызға іліп, осы 5 петлядан өткізіп шығардық. Енді осы жерде біз 4 воздушный петля жасаймыз. 1, 2, 3, 4. Ең бірінші жасаған 4 воздушный петля жасадық. Соның ең біріншісінің бірінші алдыңғы қабырғасы. Міне. Қайтадан көрсетейін, міне. Бірінші воздушный петлямыз. Соның қабырғасынан соединительный петля жасаймыз. Крючогымызды өткіздік, жұмыс жібін тартып шығарамызда, крючогымыздағы петлядан бірденен өткіземіз. Бізде мынандай пико жасалады. Енді мына узорымызды аяқтау керекпіз. Біз мына жақта 3 воздушный петля жасадық қой. Енді мына шетіне сол 3 воздушный петляны тоқу керекпіз. 1, 2, 3 воздушный петля. Дәл сол арканың ішінен өткізіп, соединительный столбик жасаймыз. Крючогымызды дәл сол арканың астынан өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымыздағы петлядан бірденен өткізіп, соединительный петля жасадық. Міне. Ары қарай дәл осындай узорды жаққа тоқып шығамыз. Соединительный петля жасағаннан кейін 1 воздушный петля жасаймыз. Келесі мына столбиктеріміз бар ғой. Әр арканың ішіне 5 столбиктен тоқыдық қой. Соның бірінші столбигінің үстіне соединительный петля жасаймыз. Крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп, крючогымыздағы жіп. Бірінші столбигіміздің үстінен крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымызда тұрған петлядан бірденнен өткіземіз. Соединительный столбик жасадық. Ары қарай 3 воздушный петля. Енді осы жерде де біз жартылай столбик жасаймыз. Бірақ әр столбиктің үстіне тоқитын боламыз. Біз біріншісінде арканың ішіне жасадық қой.
Енді ары қарай столбиктердің үстіне тоқимыз. Накид жасап, келесі столбиктің үстіне петлямыздан крючогымызды өткізіп, бірінші петлямызды шығарып алдық, жұмыс жібін іліп шығардық. Енді осыдан бірінші екеуінен жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымызды осылай қалдырамыз. Накид жасап, келесі столбигіміздің үстіндегі петляға крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Бірінші екі петлядан жұмыс жібін іліп шығарып, міне крючогымызда 3 петля болды. Екінші жартылай столбигімізді жасадық. Накид жасап, келесі столбиктің үстіндегі петляға жартылай столбигімізді жасаймыз. Жұмыс жібін іліп шығардық. Қайтадан жұмыс жібін іліп, бірінші екеуінен өткіземіз, қалдырамыз. Крючогымызда 4 петля болды. Бұл бізде үшінші жартылай столбик. Накид жасап, келесі столбиктің төбесіндегі петляға төртінші жартылай столбигімізді жасаймыз. Екеуінен өткіздік. Крючогымызда 5 петля. Енді жұмыс жібін іліп, осы бесеуінен өткіземіз. Басын біріктірдік. Енді 4 воздушный петля жасап, пико жасаймыз. 2, 3, 4. Ең бірінші воздушный петляның қабырғасына соединительный петля жасаймыз. Міне. Енді 3 воздушный петля теріп, соңғы жартылай столбигімізді жасаған петлямыз бар ғана, столбиктің үстіндегі петля міне. Дәл сол жерге соединительный петля жасаймыз. Міне. Толық осы узорымыз аяқталды. Келесі узорымызды бастау үшін біз келесі столбикке өту керекпіз. Бірақ арасына осылай бір воздушный петля жасап, келесі столбиктің үстіне соединительный столбик жасаймыз. Енді 3 воздушный петля теріп, накид жасап, келесі столбиктің үстіне жартылай столбигімізді тоқимыз. Накид жасап, келесі столбикке жартылай столбигімізді тоқимыз. Екеу болды. Накид жасап, үшіншісін тоқимыз келесі столбиктің үстіне. Енді төртіншісін накид жасап, келесі столбиктің үстіндегі петляға жартылай столбик жасадық. Крючогымызды 5 петля, жұмыс жібін іліп, осы бесеуінен өткіземіз. 4 воздушный петля тереміз. Бірінші воздушный петляның жандағы қабырғасынан өткізіп, соединительный петля жасаймыз. 3 воздушный петля, төртінші жартылай столбигімізді жасаған петлямыздың түбіне соединительный столбик жасаймыз. Келесі бір воздушный петля, келесі столбиктің үстіне соединительный петля жасаймыз. 3 воздушный петля, бір накид жасап, келесі столбиктің үстіндегі петляға жартылай столбик. Крючогымызда 2 петля қалдырып қоямыз. Накид жасап, келесі столбиктің үстіне екінші жартылай столбигіміз, накид жасап, келесі столбиктің үстіне үшінші жартылай столбигіміз, келесі столбиктің үстіне төртінші жартылай столбик. Крючокта 5 петля, жұмыс жібін бірденен іліп бесеуінен өткіземіз. 4 воздушный петля жасап, ең бірінші воздушный петляның бір қабырғасына соединительный петля жасап, пико жасадық. Міне. Узорымызды аяқтаймыз. Ол үшін 3 воздушный петля, төртінші жартылай столбиктің түбіне соединительный петля жасаймыз. 1 воздушный петля, келесі столбиктің үстіне соединительный петля, 3 воздушный петля тереміз. Накид жасап, келесі столбиктің үстіне жартылай столбик, накид жасап, келесі столбиктің үстіне жартылай столбиктің екіншісі, накид жасап, келесі столбиктің үстіне жартылай столбик үшіншісі, накид жасап, келесі столбиктің үстіне төртінші жартылай столбигімізді жасадық. Жұмыс жібін бірденен осы 5 петлямыздан өткіземіз. 4 воздушный петля, ең бірінші воздушный петляның қабырғасына соединительный столбик, соединительный петля. 3 воздушный петля, төртінші жартылай столбиктің түбіне соединительный петля жасаймыз. 1 воздушный петля,
келесі столбиктің үстіне соединительный петля жасаймыз. 3 воздушный петля, накид жасап келесі столбиктің үстіне жартылай бірінші столбик, накид жасап келесі столбикке жартылай екінші столбик, накид жасап келесі жартылай столбигімізді жасадық, накид жасап төртінші жартылай столбигімізді тоқтадық. Жұмыс жібін іліп осы 5 петлядан өткіземіз. 4 воздушный петля, ең бірінші воздушный петляның бір қабырғасынан крючогымызды өткізіп соединительный петля жасаймыз. Мына жаққа дейін көрсетіп жіберейін, ары қарай түсіндіріп кетемін. Ары қарай 3 воздушный петля, төртінші жартылай столбиктің түбіне соединительный петля, 1 воздушный петля, келесі столбикке соединительный петля, 3 воздушный петля жасаймыз. 1 накид, келесі столбиктің үстіне жартылай столбик, накид жасап келесі столбиктің үстіне екінші жартылай столбигіміз, накид жасап үшінші жартылай столбик, накид жасап төртінші жартылай столбик. Міне 4 воздушный петля, бірінші воздушный петляның бір қабырғасынан өткізіп соединительный петля жасаймыз. 3 воздушный петлямен узорымызды аяқтаймыз. Төртінші жартылай столбиктің түбіне соединительный петля, 1 воздушный петля, келесі столбиктің төбесіне соединительный петля жасаймыз. 3 воздушный петля теріп, накид жасап жартылай столбиктің біріншісін, накид жасап жартылай столбиктің екіншісін келесі столбиктің үстіне тоқимыз. Накид жасап келесі столбиктің үстіне үшінші жартылай столбик, накид жасап төртіншісін жасаймыз. Крючогымызда 5 петля, жұмыс жібін іліп 5-еуінен өткіземіз. 4 воздушный петля, бірінші воздушный петляның қабырғасынан крючокты өткізіп соединительный жасаймыз. 3 воздушный петля, соңғы төртінші жартылай столбик жасаған жерден түбінен соединительный жасаймыз. Енді біз мына жерде мынандай кіші аркаға жеттік, ортадағы. Бұл жерге біз былай жасаймыз. 1 воздушный петля, келесі арканың ішіне біз 2 столбик, арасында 2 воздушный петля, 2 столбик жасадық қой. Сонына бірінші столбиктің төбесіне соединительный петля жасаймыз. Осы жерден 3 воздушный петля теріп, енді мына аркаға мына жақта жасағандай жартылай столбик тоқимыз. Бірақ біз 4-еу емес, бұл жерге 5-еуін жасайтын боламыз. Накид жасап, аркамыздың астынан крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымызды 3 петля, бірінші 2-еуінен өткіземіз, осылай қалдырамыз. Накид жасап, крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Бірінші 2-еуінен өткіземіз, қалдырамыз. Екінші жартылай столбигімізді тоқыдық. Накид жасап, үшінші жартылай столбигімізді жасадық. Накид жасап, бірінші 2-еуінен өткізіп, қалдырамыз. Төртіншісін жасадық, енді 5-шісін жасаймыз. Крючогымызда 1, 2, 3, 4, 5, 6 петля. Жұмыс жібін іліп, осы 6-ауынан өткіземіз. 4 воздушный петля, бірінші воздушный петляның қабырғасынан өткізіп, соединительный жасаймыз. 3 воздушный петля, түбіне емес, бірінші, екінші столбиктің үстіне соединительный петля жасаймыз. Міне. Тек осы ортадағы аркаға ғана жасалады осылай. Қалғандары жаңа көрсеткендей 4 жартылай столбик пен тоқылады. Тек мына жерде 5 жартылай столбик, бірақ екі шетіндегі 3 воздушный петля бізден түбіне емес, 2 жанына тоқылады. Мына жақта 2 столбиктің біреуіне, ең шеткісіне. Мына жақта 2 столбиктің ең шеткісіне. Осы рапортты қайталап, өздеріңіз тоқып шығыңыздар. Қатарымыздың соңында кездесеміз. Соңғы аркамыз қалды. 1 воздушный петля жасап, бірінші столбиктің үстіне соединительный жасаймыз. 3 воздушный петля теріп, арканың ішіне жартылай 4 столбик жасаймыз. Екінші, үшінші жарты, төртінші жарты.
Енді жұмыс жібін іліп, осы барлық петлямыздан өткіземіз. 4 воздушный петля теріп, ең бірінші воздушный петляның қабырғасына соединительный жасаймыз. 3 воздушный петля теріп, екінші столбикке соединительный столбик жасаймыз. Соңғы столбигімізді 3-ші воздушный петляның үстіне столбик с накидом жасап тоқимыз. Болды, қатарымыз аяқталды. Қазір бұның бәрі қисық, жиырылып, онша емес болып көрініп тұр. Бірақ қазір обвязка жасап, бауын тоқимыз. В общем, жағамыз біткеннен кейін парлап аламыз. Парлап алғасын біздің петляларымыз түзіленіп, әдемі болып шығады. Ары қарай дәл осы жерден бастап біз обвязка жасаймыз. Біз ана шеткі қабырғаларына 2 столбик без накида тоқитын боламыз. Бірінші қабырғасына крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымызда 2 петля, жұмыс жібін іліп, осы екеуінен өткіземіз. Ары қарай дәл осы арканың ішіне тағы да екінші столбигіміз тоқимыз. Столбик без накида. Келесі қабырға крючогымызды өткізіп, жұмыс жібін іліп шығарамыз. 2 петля крючогымызда, жұмыс жібін іліп, осы екеуінен өткіземіз. Столбик без накида. Осы қабырғаларына тоқып шығамыз. Әр қайсына екеуден. Екіншісін тоқыдық. Келесі қабырғасына 2 столбик без накида. Келесі қабырғасына 2 столбик без накида. Келесі қабырғасына 2 столбик без накида. На жерде міне. Келесі қабырғасына 2 столбик без накида. Келесі міне. 2 столбик. Келесі мына қабырғасына 2 столбик. Келесі міне мына жерге 2 столбик. Мына жерде воздушный петлямыз бар. Сол воздушный петлямыздың үстіне тағы да 1 столбик без накида тоқимыз. Осы жерден енді бауын тоқитын боламыз. Мен 80 воздушный петля теремін. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міне 80 воздушный петля теріп алдым. Жібім қалың болғаннан кейін бауымның осындай қалыңдығы маған дұрыс келіп тұр. Осы жерден кесіп шығарамыз. Жерін осылай тартамыз, байланады. Түбінен кесіп осы жерден бір мынандай узелок жасасақ болады. Келесі бауын тоқимыз. Осылай 80 воздушный петлямызды теріп аламыз. 4, 5, 6, 7. Міне 80 воздушный петлямды теріп алдым. Жібіміздің ұшын қазір қосып жасырып тастайтын боламыз. Міне осы жерге крючогымызды кіргізіп, столбик без накида жасаймыз. Жіптің ұшын осылай ұстап тұрып, жұмыс жібін іліп шығарамыз. Крючогымызда 2 петля, жұмыс жібін іліп, осы екеуінен өткіземіз. Воздушный петлядан жасалған бауымызды осылай жалғадық. Ары қарай мына қабырғасына 2 столбик
без накиді тоқимыз. Жібіміздің ұшын осылай қойып жасырамыз. Бірінші столбик без накиді. Екінші столбик без накиді. Келесі мына қабырғасына 2 столбик тоқимыз. 1 2. Келесі қабырғасына 2 столбик. 1 2. Келесі қабырғасына 2 тоқимыз. Келесіне 2. Келесі қабырғаға 2. Әр қайсына 2 столбик без накиді тоқып шығамыз. Келесі қабырғасына 2. Мына жерге 1 столбик без накиді тоқи саламыз. Осы жерден жібімізді кесіп, сәл ұзындау қыламыз. Петляны шығарамыз. Жіптің ұшын осылай шығарып, құлағы үлкен инеге өткізіп, мына жерден жалғаймыз. Өздеріңізге ыңғайлы әдіспен жалғап, түйіндеп, мына жердегі столбиктердің арасына жасырып шығамыз. Міне жағамыз дайын болды. Енді осыны парлап алайық. Немесе үстіне мата қойып үтіктеп шығыңыздар, иә. Қазір мен өзімдікін отпаривательмен парлап, сіздерге қайта ораламын. Міне жағамыз дайын болды. Парлап алдым. Уже көрініп тұр, иә. Парлап алғаннан кейін петляларымыздың барлығы түзуленіп, жібіміз жұмсарып, әдемі болып шықты. Мен сіздермен бірге міне екіншісін тоқып алдым. Маған қатты ұнады, тағы басқа түстерінен де тоқсам ба деп жатырмын. Ендігі мастер-класста мен басқаша узорда тағы 1-2 модель тоқитын боламын. Бүгінгі мастер-класс ұнаса лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сіздерде тоқып жатсаңыздар, бөлісуді ұмытпаңыздар. Сіздердің де жұмыстарыңызды көріп, мен қуанып қаламын. Ал ендеше келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.